Best Kostanay Diirmen Kombinatı eksport көлемін жылдан жылға арттырып келеді. Сонымен қатар өз өнімдерін өткізу кеңістігін де кеңейте түскен. Зауыт басшылығы осы күнге дейін импорттаушылармен 40 экспорттық келісім жасасқан. Оның жалпы сомасы 11,5 миллиард теңге. Кәсіпорынның осындай жетістікке жетуіне Бәйтерек холдингінің еншілес ұйымы Қазақ экспорт компаниясының көмегі зор. Бес Қостанай диірмен комбинаты 2006 жылдан бері жұмыс істейді. Бастап кезде мұнда күніне 200 тонна ұн өндірілді. Қазір бұл көрсеткіш 1000 тоннаға жетті. Өндірістің артуымен экспортта біршама ұлғайды. Бүгінгі таңда кәсіпорын ұнның 95%-ын Орталық Азия елдеріне жібереді. Бес Қостанай комбинаты қашанда Қазақ экспорт компаниясының көмек қолдауына иек артады. Бұл қаржы айналымын толықтырып отыруға, экспорттық келісім шарттарын сақтандыруға жақсы мүмкіндік. Қазақ экспорт біз үшін банктен қосымша несие алуды кепілдік құралы. Комбинат өндіріс қуатын тұрақты түрде өсіріп келеді, сондықтан айналымда ақша болуы аса маңызды. 2016 жылдан бергі аралықта Қазақ экспорттың өз өнімдерін сыртқа өткізушілерге қаржылай демеуі 900 миллиард теңгеден асып түсті. Осындай көмек өңдеу саласындағы 200-ден астам отандық кәсіпорынға көрсетілді. Қазақстандық экспорттаушыларды қолдау холдингтің басым бағыттарының бірі. Бұл тұрғыда қолдаудың кең түрін ұсынатын Қазақстан Даму Банкі мен Қазақ экспорттың рөлі зор екендігін айта кеткен жөн. 2023 жылдың басынан есептегенде экспорттаушы компаниялар Қазақ экспорт қолдауының арқасында 683 миллиард теңгеге экспорттық келісім жасап отыр. 2023 жылдың 11 айында қолдауға ие болған шағын және орта бизнес жобаларының үлесі 70%-ке жетті. Өткен жылдың өзінде Қазақ экспорт компаниясы отандық 80 экспорттаушыға көмек көрсеткен. Мағауия Қалиев, Ермек Мұхамедияров, Қостанай, Хабар 24.